барлықтарыңызға сәлем құрметті оқырмандар мына жерде реттеушінің тұрысын қарастырып өтейік реттеушінің тұрысын көп адам білмейді реттеушінің сигналдарына бағыну дегенді жолда жүрген жүргізушілердің өзі шатасады құрметті оқырмандар бұл реттеушінің тұрысында ешқандай қиындығы жоқ сіз мысалы жүргізуші куәлігіне алуға дайындалып жатсаңыз да немесе кәдімгі жүргізуші болсаңыз да сіз реттеушінің сигналын жітік білуіңіз керек енді қараңыз мына жағдайда Ә, міне сізге үлкен етіп көрсетіп қойдық қараңыз реттеушінің тұрысын төрт ә, жолдың торабының қиылысында реттеуші ә, мына қиылыстан өту кезектілігін реттеп тұр енді сізге қандай ә, жаңа мына реттеушінің ә, сигналы жүруге рұқсат береді немесе тыйым салады жүруге мына жағдайда қарасаңыз ә, ә, көк автокөлікке реттеуші оң иықпен қарап оң қолы алға созылып тұр демек бұл жерде көк автокөлікке барлық бағытта жүруге тыйым салынады ол яғни осы жерде қиылыс алдында күтеді мына реттеуші оған жүруге рұқсат бергенінше одан кейін мына жақтағы көлікті қарастырайық бұл көлігіміз реттеушінің артынан қарап тұр демек бұл көлікке де барлық бағытта жүруге тыйым салынады енді қараңыз құрметті оқырман сары автокөлік реттеушінің сол иық жағынан қарап тұр демек реттеуші оң қолын алға созып тұрғанын көріп тұрсыз енді оған барлық бағытта жүруге рұқсат беріледі енді мына жасыл автокөлігіміз оңға бұрылмақшы оған тек оңға бұрылуға рұқсат беріп тұр мына реттеуші алдымен қарап тұр оған тіке жүретін болса мына жасыл автокөлігіміз онда ол ә, жүре алмайды тыйым салынады оған енді қараңыз мына жерде сары автокөлік тіке жүргісі, жүргісі келіп тұр мына жасыл автокөлігіміз оңға бұрылғысы келіп тұр қараңыз мына жасыл автокөлік оңға бұрылып жатыр деп елестетіңіз мына сары автокөлігіміз тіке жүріп жатыр деп елестетіңіз міне екеуі бір мезетте қозғалған кезде бір біріне ешқандай да кедергі келтірмейді міне көрдіңіз ба реттеушінің сигналы осылайша мына жүргізушілерді мына қиылыстан қауіпсіз түрде кесіп өтулеріне мүмкіндік береді яғни мына екі мына көліктер мысалы көк көлік жүріп қалса немесе мына қара түсті көлігіміз жүріп қалса ол кезде мына жерде кедергі пайда болып бір көліктер қайсысы бірінші жүретінін білмей ә, жол көлік оқиғасы орналар еді ал бұл жағдайда барлығы нақты айқындалып тұр міне сары көлік жүреді тіке және жасыл көлік оңға бұрылады міне осыдан кейін ә, артында келе жатқан көліктер болса олар әрине жүріп өтеді енді одан кейін мына реттеуші ә, көк автокөлік пен мына қара түсті автокөлік екеуіне жүруге рұқсат беру үшін өзінің тұрысын өзгертеді яғни положениесін сигналын өзгертеді сол кезде барып бұл екі көлік жүрісін жалғастыра алады егер әрине рұқсат беру болатын болса құрметті оқырмандар реттеушінің сигналдарын мына ситуация бойынша талдап өттік бұл жерде ә, бағытқа байланысты әрине енді ә, сізге реттеушінің сигналы түсініксіз болса тағы да комментарийге жазыңыз егер сізге түсініксіз болған жағдайда біз тағы да қосымша видеолар шығарып сізге түсіндіреміз назарларыңызға рахмет